Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі кезекші оқушылардың сабаққа қатысу туралы рапортын менің столым үстіне қойсын. Оқушылар, өткен сабақтың тақырыбы бойынша біз қандай тақырып өтіп едік? Машина және қол тігістерін қолдану олардың түрлері. Және олардың түрлері туралы. Үй тапсырмасын пысықтау мақсатында біз көшбасшы ойыны бойынша үй тапсырмасы сұралады. Әр ұяшыққа тараулар бойынша сұрақтар қойылған. Және сұрақтың жауабы ұпай санымен бағаланады. Үй тапсырмасы бойынша қол тігістері мен машина тігістерінің бойынша пысықтау сұрақтары тақырып бойынша ұяшықты таңдап сұраққа жауап береді. Қол ине шаншымдары мен тігістері ұяшықта берілген сұрақтардың жауаптарын ұяшықты ашамыз, сосын ол сұраққа жауап береміз. Бірінші қол ине шаншымдары мен тігістері, екінші машина ине шаншымдары мен тігістері, үшінші жалпы сұрақтар. Қол ине шаншымдары мен тігістері 20-шы ұяшық. Қол ине шаншымдары мен тігістерінің түрлері. Қол ине шаншымдары мен тігістерінің түрлері ол 5-ке бөлінеді. Арнайы, сосын тіке, қиғаш, ілінген және арнайы. Болды. Енді келесі. Назым. Келесі ұяшық таңдаймыз. Қол ине шаншымдары мен тігістер 10. Тігін бұйымдарын дайындауда қолданылатын жұмыс түрлері. Тігін бұйымдарын қолдануда дайындалатын жұмыс түрлері негізгі 3 топқа бөлінеді. Қол жұмысы, машина жұмысы, ылғалды жылумен өңдеу жұмысы. Тексеріп көрейік. Жауабын дұрыс дұрыстығын. Қол жұмысы, машина жұмысы, ылғалды жылумен өңдеу жұмысы. Келесі. Назым жауабы дұрыс. Енді келесі ұяшық таңдау үшін тақтаға кім шығады? Айсұлу шығады. Айсұлу, нешінші ұяшық таңдайсыңыз? Тігістердің 3-ші ұяшық таңдағы екенсің. Енді сұрағын оқи ғой. Шаншымдар мен тігістерінің 30-ы таңдаймын. Оның сұрақтары қол ине шаншымдар мен тігістерінің қолданылуы өңдеуге, жайттыруге, түймеліп торлауда және түйме қадауда және тағы басқа да қолданылады. Жауабын тексеріп. Киім бөлшектерін өңдеуге, біріктіруге, түймеліп торлауда, түйме қадауда және тағы басқа да қолданылады. Оқушылар, өткен тарау бойынша бақылау сұрақтарын беріп, жауаптарын алдық. Енді бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жаңа құрал жабдықтармен, жаңа тігін машиналарымен қазақтың ұлттық ою өрнегі арқылы бұйымды безендіру. Біз сабағымызда қазақтың ұлттық ою өрнегін, қазақта бұйымдарды ұлттық ою өрнекпен безендіру тәсілдерін, өңдеу технологиясын және техникалық шарттары туралы өтеміз. Өздерің білетіндей, ою өрнектің 200-ден аса түрі бар. Және оларды топтап 4 үлкен топқа бөлуге болады. Бірінші өсімдік тектес ою өрнектер, жануар тектес ою өрнектер, ғарыштық әлеміне байланысты ою өрнектер және соңғы геометриялық топтағы ою өрнектер түрлері. Осы ою өрнектердің түрлері қазіргі кезде 200-ден аса түрі бар. Және оның шығу тегі және түрлері әлі де зерттелуде. Кез келген қазақ үйінің, бұйым қазақ халқының үй тұрмысында, киім кешегінде, қолданатын тұрмыстық заттарында ою өрнексіз көзге елестету мүмкін емес. Бұйымды ою өрнекпен кестелеу және әшекелеудің өзіндік технологиясы, өзіндік орындалу техникасы бар. Мысалға, әр ою өрнектің өзінің мән мағынасы да бар. Және ою өрнектің кестелеудің, әшекелеудің түрлері де бар. Соның бір түрі жапсырмалау. Негізгі матаға қосымша матаны арқылы киімді жапсырмалау әдісімен безендіру жатады. Ою өрнектің түрлеріне көбінесе қыз балаларға өсімдік тектес ою өрнектер пайдаланса, ер адамдардың киімдерін өрнектеуге мал тектес, жануар тектес немесе ғарыштық тектес ою өрнектер қолданылады. Енді бірінші ою өрнекпен бұйымды безендірмес бұрын ою өрнектің түрін таңдап аламыз.
Екінші, бұйымның қай тұсына ою өрнекті жапсыру арқылы өрнектеу әдісін таңдап аламыз. Үшінші, ою өрнектің көлемін таңдап аламыз. Өрнектелетін бұйымыздың көлеміне ою өрнектің көлемі сәйкес болу керек. Міне, өздерің көріп отырғандай, жапсырмаланатын орналасу ретті жапсырманан көйлектің етегіне, омыраудың жоғарғы тұсына, кеудеге, жеңге, етекке, алдыңғы қос өңірге, иыққа, арқаға бұйымды осы тұстарына жапсырмалау әдісімен ою өрнекпен өрнектеуге болады. Өздерің көріп отырғандай, қазақ халқының ұлттық киімдерін ою өрнекпен безендіру. Манекенде өздерің көріп отырғандай, ер кісілерге арналған және әйел кісілерге арналған ұлттық киім. Жаңаға айтып өткенде, ұлттық ою өрнекті киімнің қай тұсына өрнектеу керектігін таңдап аламыз дедік. Етекке, киімнің етегіне, жеңнің ұшына, омырауға, қос өңірге және арқаға. Міне, көріп тұрсыңдар, арқаға. Осындай киімнің көрінетін тұстарына ою өрнектің түрлерін әсемдеп, алтын немесе күміс жіптер арқылы зерлеп ою түсіруге болады. Ою өрнекті зерлеп түсіру үлкен шеберлікті қажет етеді. Ол адамның ойы ұшқыр болу керек. Негізі, ою өрнек деген сөздің өзі латын тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді? Өздерің білесіңдер, әсемдеу, өрнектеу, безендіру деген түрді білдіреді екен. Ою өрнек түрі 4 түрге бөлінеді: өсімдік тектес өрнектер, жануар тектес өрнектер, геометриялық фигуралар тектес өрнектер және ғарыш әлеміне байланысты өрнектер тобы бөлінеді екен. Енді осы ою өрнек түрлерінен жасалған бүктеме қағазды көрейік. Міне, көріп тұрғандай, ою өрнектің түрлері сынық мүйіз, төрт құлақ, өркеш мүйіз, қос қанат және жапырақ. Бұл ою өрнектің кейбір түрлері. Ою өрнек түрлерін енді интерактив тақтадан да түрлерін көріп жіберейік. Геометриялық фигуралар тектес өрнектер түрлері өздерін көріп отырғандай ирек, балдақ, сүйір, төрткүл, қармақ, тарақ, шынжара және тағы басқа ою түрлері бар екен. Осы ою өрнек түрлері геометриялық фигуралар тектес ою өрнектер түрлеріне жатады. Ғарыш әлеміне байланысты ою өрнектер түрлері, солардың кейбір түрлеріне тоқталып өтетін болсақ, жұлдыз, шеңбер, шимай, айшық, төрт құлақ, бітпес, шұғыла деген ою өрнектің түрлерін тақтадан көріп отырмыз. Ою өрнектің қолданылуы, өзім жаңа сабақтың басында айтып кеткендей, киім-кешектерде, тұрмыстық заттарда қолданылады екен. Әр ою өрнектің өзінің бір мағынасы болады. Қолданылуы үй жиһаздарында, өндірісте, ыдыс-аяқтарда, ғимараттарда, киім-кешектерде, киіз үйлерде, зергерлік бұйымдарда, музыкалық аспаптарда ою өрнектің қолданылуы кездеседі екен. Келесі, оюлармен өрнектелген қазақтың үйлері. Балалар, қараңдаршы міне. Қандай әдемі қазақтың қара үйі дейміз ғой. Ақ үйі ою өрнекпен өрнектеліп жасалған. Өрнектелген ақ киіз үй, өрнектелген мерекелік ақ киіз үй. Көбінесе қара үйді, немесе текеметті, түс киізді өрнектегенге мүйіз тектес ою өрнектер қолданылады. Мүйіз тектес ою өрнектерге қошқар мүйіз, сынық мүйіз, арқар мүйіз, қос мүйіз және тағы да өрнектер жатады. Қазіргі заманда оюлармен өрнектеу әдісін сән әлемінде де дизайнерлер киім бөлшектерін әсемдеуге қолданылады екен. Енді ою өрнек шеберлік өнер туралы мақал-мәтелдер қазақ халқында өте көп. Мысалға, өнер сыры өрнекте, ойы ойғанның ойы ұшқыр, ойы ойған сызуда сызады,
оюы көптің өрнегі көп, өрнегі көптің ермегі көп. Өнерсізден құт қашады деген қазақ халқының нақыл сөздері бар. Тігін бұйымдарын дайындауда, жобалауда және оны өңдеуде, әшекейлеуде қазіргі заманауи үлгідегі жабдықталған тігін машиналары қолданылады. Және сол жабдықтардың бірнешеуінің түрімен қазір біз таныс болайық. Міне өздерің көріп отырғандай, қазіргі заманғы компьютерлеген тігін машинасының мүмкіндіктері, қандай тігістің түрлерін, кестенің түрлерін машинаның жадында сақталу арқылы бұйымды безендіруге болады. Сұйық кристалды дисплейлері бар бұл компьютерленген тігін машиналарында, және сол дисплейдің бойында біз тігіс түрін таңдаймыз, немесе әшекей түрін таңдаймыз. Оны компьютерге қосу арқылы машинаны іске қосып, біз кез келген бұйымның таңдаған тұсын әшекейлеп безендіреміз. Машинаны сабақтау процесі жеңілдетілген, сенсорлы дисплеймен жабдықталған. Бұл кестелеу машинасы кез келген тігін шеберханасында немесе тұрмыста пайдалануға болады. Міне, осындай тігін машиналарының түрлері бізде өте көп. Енді бүгінгі сабағымызды бекіту және қорыту мақсатында біз алтын орда сұрақтарын қоямыз. Алтын орда тас қақпаның сұрағы: жасырба өрнектер киімнің қай тұсында орналастырылады? Кім айтады? Назерке айта ғой. Кеудеге, жеңге, етекке және арқаға. Дұрыс айтады. Киімнің осы тұстарын біз ою өрнекпен безендіру арқылы әсемде сәнді киім үлгілерін алады екенбіз. Енді практикалық түрде сабақты бекіту мақсатында осы заманауи үлгідегі компьютерленген тігін машиналары біздің да өндіріс шеберханамызға келді. Енді осы тігін машинасында ою өрнектің түрін таңдау және тігісті жүргізу үшін тақтаға кім шығады? Назерке. Бұл тігін машинасы жаном машинасы деп аталады. Жаном машинасы жаңа технологиямен дайындалған және жүзге жоқ өрнектер мен тігістер тігеді. Ол үшін бізге мод кнопкасын басамыз. Ол үшке бөлінеді және бұл машина жарықтандырылған. Мод бізге жарығын қосып жіберейік. Бізге бүгінгі керек ирек тігіс. Ол үшін біз мод 2 және 0 цифрын басамыз. Сол кезде біздің сұйық кристалды дисплейде нешінші номерлі тігістің түрі шықты? Номері 08-ші ирек тігістің схемасы шықты. Енді біз компьютердің жадына, машинаның жадына осы 08 тігісті енгізіп қойдық. Енді осы 08 ирек тігісті ине шаншымен біз кестелеуді бастаймыз. Сонда мына машинаның кәдімгі тігін машинасының айырмашылығы жарықтанған, тігіс түрін таңдау және оны машинаның жадына сақтау арқылы тігіс тігуге болады екен. Болды, отыра ғой. Сонымен бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы бойынша жаңа құрал-жабдықтарды пайдалана отырып қазақ халқының бұйымдарын ою өрнекпен өрнектеу, үйге тапсырма, ою өрнектер туралы реферат дайындау және шай құрақ көрпешеге қазақтың ұлттық ою өрнегі безендіру арқылы өндіріс сабақта бұйым дайындау. Маған қоятын сұрақтарың бар ма? Жаңа тақырып бойынша сұрақ болмаса, сабағымыз аяқталды. Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жаңа құрал-жабдықтарды пайдалана отырып қазақ халқының ою өрнектерін өңдеу. Сіздер білесіздер, технология сабағында үйге берілген тапсырма шай көрпешені өңдеу болатын тұғын. Сол шай көрпешені бүгінгі шеберхана мүмкіндіктерін пайдалана отырып, осы жерде өңдеп өз қолымызбен дайындаймыз. Көрпешеге мынадай оюларды салып, өңдеп дайындаймыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты осы. Бұл көрпешені қалай дайындаймыз? Бүгінгі сабаққа мен дайындап әкелген маталарымды қызыл және сары
барқыт маталары. Көрпешенің міндетті түрде астарлығы болады. Астарлыққа алынған мата шай материалынан алдық. Егер үй тұрмысында матамыз жұқа болған жағдайда, матаны қатыру үшін біз желімді қатырмадан пайдаланамыз. Бұл желімді қатырмада алдарыңызда тұр. Қазақ халқында ою өрнектердің 200-ден астам түрі бар екен. Бағана айтқанымызда, мына қызыл барқыттан елуде елу етіп 4 бөлікке бөліп аламыз. Қазір матаның ені 1/50 болғандықтан, бұл жерде 1 көрпеше емес, 3 көрпеше шығайын деп тұр. Бұл бізге үнемділік. Ал енді мына сарыдан трафарет пайдалана отырып, узорын сызып аламыз. Мынау матаны 50-де 50 қылып сызып аламыз. Содан кейін қырқып аламыз. Матаны. Және осыны 3 бөлікке бөліп аламыз. Жанынан 3 бөлікке бөліп аламыз. Осылай міне біздің 3 көрпешеміздің беті дайын, 50 сантиметр матадан 3 көрпешені дайындауға болады. Енді сызғыш пен сабынды пайдалана отырып, матаның ортасын табуымыз керек. Қалай табамыз ортасын? Ол үшін оны ортасынан сызып аламыз. 2 диагональ сызық жүргізу арқылы. 2 диагональ сызық арқылы ортасын. Соның орта сызығын тауып алдық. Енді оған ойымызды салуымыз керек. Ойымызды қазір ұлбосын дайындап береді. Ұлбосын қалай дайындаймыз? Ені 35 сантиметр және ұзындығы 35 сантиметр қылып қырқып, сосын оның 10 бетін ішіне қаратамыз. 10 бетін ішіне қаратып, екіге бүктейміз. Ал бір бүктегеніміз, және мынау екі бүктегеніміз. Одан 3 бұрышты шығады. Қосан қылып, дұрыстап. Жылышып кетпес үшін не істейміз? Қол инемен көктеп аламыз жиектерін. Уақытша қол тігісімен Көктеміз. Енді осы сары матамызға трафаретті пайдалана отырып, қазақша оюдың сызықтарымен бойлай отырып, сабыны пайдалана отырып, суретін салып аламыз, Енді осы сабынның ізімен қуалай отырып, қайшымен қырқып аламыз. Енді оюды үстіне қойып алып, оның бұрыштарын теңестіреміз. Ол жылжып кетпес үшін қол инені алып, қол инемен түйреп аламыз. Содан кейін құрғақ сабымен сызып аламыз. Енді бұны ине жіппен көктеп аламыз. Жаңа көріп отырғанда, жаңа бір узорымыздың ішінен 2 ою шықты, ешқандай қалдықсыз. Біріншісін ұлбосын тігіп атыр, екіншісін перизат тігіп атыр. 2 узордың іші мен сырты. Енді осы узорларымызды әдемілеп көктеп аламыз қолмен. Содан кейін барып, Жаноми тігін машинасында зигзаг тігісімен өңдеп аламыз. Ал енді жаңағы қызыл матаға сары оюымызды қол инемен тігіп алдық. Енді ары қарай Жаноми машинасында иректі тігіспен өңдейміз. Өңдеуді бізге Назерке өзі орындап береді. Алып болғаннан кейін үтіктеуге
ішіне теріс бетінен суды бүркіп үтіктейміз. Тігістің басында және аяғында қайтарма тігісті ұмытып кетпейміз. Машинкаңды қос. Басында және аяғында қайтарма тігіс. Көрпешені оң бетіне айналдыру үшін 20 сантиметр орын қалдырып кетеміз, Бұл тігіп атқанымыз көрпешенің астарлығы. Ал енді жаңағы қалдырып кеткен 20 сантиметр орнымыздан көрпешемізді оң бетіне айналдырамыз. Оң бетіне айналдырып, төрт бұрышын инемен ұштап алып, соңғы рет ылғалды жылумен өңдейміз. Осылай біздің көрпешеміз, шай көрпешеміз бүгінгі сабағымыздың мақсаты дайын болды. Салтанаттың дайындаған көрпешесі міне апа-жем болып дайын болды. Бүгінгі сабақтың мақсаты орындалды. Енді үйге тапсырма. Осындай шай көрпешесін үйде тұрмыстық тігін машинасын пайдалана отырып, шай көрпешесін тігіп алып келу.